Жұлдыз бен Жасұлан Орта Африка Республикасының Банги қаласында тұрып жатқан жалғыз қазақ отбасы. Құрлық асып Африкаға баруына себеп болған жолдасының қызметі. Биыл бұл елде бірге тұрып жатқандарына 3 жыл болады. Өмірлік серігі Жасұлан Банги қаласында французша, ағылшын тілінен сабақ береді. Ал Жұлдыз болса Орта Африка мемлекеті туралы қазақ тілінде блог жүргізеді. Жұлдыз, сәлеметсіз бе? Алғашқы сұрақ, жалпы өзіңіз жайлы қысқаша айтып кетсеңіз. Сәлеметсіз бе? Я әрине өзім жайлы қысқаша айтып кететін болсам, өзім оңтүстіктің тумасымын, солтүстіктің келінімін, бір дариғадай қыздың анасымын, Орта Африкада тұрып жатырмыз қазіргі таңда. Отбасымызда 9 бауырдың ең үлкен әпкесі боламын, ана әке-шешемнің тұңғышы боламын. Солай қысқаша айтқан кезде. Ал жолдасым солтүстіктің тумасы, ол да өздері 6 бауыр үйінде. Африкаға қашан қалай көштіңіздер? Жалпы Африка еліне көшуіңізге не себеп болды? Африкаға қалай қашан көшіп келдің деген сұрақ өте көп адамның көкейінде деп айтсам болады. Жалпы Африкаға көшу, Америка немесе Еуропаға көшу секілді емес. Көп адамдар бізден сұрап жатады, неге тіл білсе, мысалға, білім бар болса, білім алған болса, неге дамыған елге бармасқа, неге Африканы таңдаған деген секілді сұрақтар қойып жатады. Жалпы ол сұраққа былай жауап берер едім. Мысалға Америкаға, Еуропаға барып жатқан адамдар өте-өте көп, ол жақтар өте көп зерттелген, көрінген. Ал Африка континенті жалпы ешкім білмейтін, ешкім көрмеген, тек қана бір Сахара секілді елестейтін бір жер болғандықтан өзімізге өте қызықты болды. Сондықтан да біз Африкаға өте қатты не болмадық, қарсы болмадық келуге. Бізге бір мүмкіндік түскен соң көшіп келдік. Жалпы біз бұл жаққа 2021 жылы көшіп келдік. Қалай көшіп келдік десеңіздер, бұл жақта менің ағам жұмыс істеп жүрген болатын. Ағам одан жұмыс істеп жүрген кезінде менің жолдасымды Камерун еліне шақырды. Ол осы Орта Африканың көрші елі. Сол жақта Камерунда 2 жыл жұмыс істеп, Қазақстанға оралып, екеуміз үйлендік. Үйленгеннен кейін осы Орта Африкаға көшіп келген болатынбыз. Ал ағам қазір Индияға өзі көшіп кетті. Сондықтан осы Орта Африкадағы жалғыз отбасы, қазақ отбасы біз боламыз. Осылай көшіп келдік. Не себеп болды дегенде, яғни ағам себеп болды. Ағамның себепкерлігімен біз осы жерге көшіп келіп жұмыс істеп жүрміз. Тұрып жатқанымызға 3 жыл болды. Енді отбасылық өмірге жаңа қадам басып жатқанда артынша Африкаға көшіп кеттіңіз. Жалпы дәл осындай өзгерістерге әйел адам ретінде қалай бейімделдіңіз? Дұрыс айтасыз, негізі әйел баласына тұрмысқа шығу өте бір үлкен өзгеріс. Оған бейімделу деген секілді заттар да бар. Менің жағдайымда мен Африкаға көшіп кеттім, отбасы болып құрылғаннан кейін. Негізі шыны керек, маған біраз қиындау болды. Отбасылық өмірден бұрын жаңағы Африкаға көшіп келіп, осы жаққа бейімделу сәл қиындау болды деп айтуға болады. Бұл жақтың тілі француз тілі, мен француз тілін дымына білмейтін едім деген секілді. Бір жағынан әйел адамға құрбы керек қой, бұл жақта интернет жақсы ұстамаған соң дым ешкіммен сөйлесе алмайсың деген секілді. Тек өзің жолдасыңмен ғана сөйлесу керек деген секілді бір сондай моменттер болған. Бірақ жолдасым екеуміз бір бірімізге көмек бере алдық деп ойлаймын, қолдау бола алдық бір бірімізге. Сондықтан да біз жақсы уақыт өткердік осы жақта. Қазіргі уақытта интернет сәл жақсы ұстағанмен, бұдан 3 жыл бұрынғы уақытта онша қатты ұстамаған болатын. Бір жағынан жүктілік те келді. Сол жүктіліктің уақытысында мына жақта медицинамен біраз қиындау болды. Бірақ енді ешқандай да ауыртпалық, ешқандай бір не болған жоқ. Шүкір, бәрі жеңіл өтті. Бірақ сонда да медицинаның осы жақта онша күшті емес екенін біз түсіндік. Білгім келіп тұрғаны, жалпы ата-анаңыз Африкаға кетем деген кезіңізде қалай қабылдады? Жоқ, ата-анам қарсы болмады, өйткені бұл жақта ағам тұрып кетті дедім ғой, сондықтан шамалап білді не бар екен. Бірінші жағынан, екінші жағынан жаңағы біз мен тұрмыс құрып, одан кейін жолдасыммен кетіп бара жаттым ғой. Жолдасымда бұл Африкада тұрған едім, және өз жолдасыммен кетіп бара жатқаны үшін әкем қарсылық білдірмеді, сенім артты. Жалпы біздің отбасымызда 9 баланың 3-і шетелде, сол біріншісі мен, екіншісі Камерундағы сіңілім, ол да Африкада тұрады. Сіз одан сұхбат алған болатын Нұрдина Жұмабай, және үшіншісі Камбоджадағы менің сіңілім, студент қыз, сол жақта оқиды.
сол бізде сенім артатын адамдар болғаннан кейін, өзінің жолдастары болғаннан кейін қатты қарсылық білдірмейді. Өздерінің отбасы болған соң өздерінің күндерін өздері көреді деп ойлайды. Солай жалпы ата-анамыз бізге үлкен сенім артады, сеніммен қарайды, сондықтан да қатты қарсылық білдіріп, көп нәрседе шектемейді. Алғаш сол Африкаға барған кездеріңізде африкалықтар сіздерді қалай қабылдады? Ауа райы қалай әсер етті? Сол туралы кішкене толығырақ айта кетсеңіз. Африкалықтар мен ауа райы жайлы айтатын болсам, менің ең алғаш осы жаққа келген күнім есімнен кетпейді. Бірінші есімде тұрған нәрсе ол ұшақтың терезесінен қараған болатын, орман джунглиді көрген болатынмын. Енді ана жер деген өте әдемі, аэропорт өзі сондай жерде орналасқан екен, бұлай ұшып келе жатқан кезде жаңағы терезеден сондай бір орман және жаңбыр жауған сондай бір таза болады ғой, сондай таза ауа райын, сондай таза табиғатты көрген болатынмын. Сол қатты таң қалған болатынмын. Өзім үшін өте үлкен бір жаңалық болды, сондай орманның ішінде орналасқан екен Африканың. Одан кейін біз самолеттен түсіп едік, сөйтсек күн өте-өте қапырық ыстық екен. Күн қапырық ыстық, бұл сағат қанша бұл қазіргі уақытта десек, таңғы жеті екен. Таңғы жеті де сон жақта ыстық болса түсте қандай болады екен деп біз қалжыңдасқан болатынбыз өз арамызда. Одан кейін адамдары жалпы қара нәсілді болғаннан кейін өзімді өте-өте ақ сезінген болатынмын. Қатты аппақ сезінген болатынмын жалпы да, солардың фонында дейді ғой, сондай бір қызық сезім болды менде. Одан кейін жалпы ақ адамдарды бай деп санайды, солай қабылдайды және бүкіл заттарды қымбат қып сатқысы келеді, алдап кеткісі келеді, сондай жерлер болды басында. Бірақ мен оны қатты білмедім, адамдардың бәрі керемет деген бір сондай түсінікте жүрдім. Бірақ менің жолдасым всегда маған ұрсып қоятын, оларға сенбей деген секілді. Бірақ кейін үйреніп кеттік. Жалпы жаңағы аэропорттан түсіп самолет аэропорттан түсіп машинада келе жатырмыз ғой, машинада келе жатқан көрініс те есімнен кетпейді. Өйткені сол кезде жолда дымды асфальт жоқ, жан жағына қарай быршынаған халық, жердің бәрі мусор. Жаңбыр жауған дедім ғой келген кезімізде, ана жер лай, бүкіл жер лай, сондай быт-шыт болып отыр екен. Енді білмеймін, бір фильмге кіріп кеткен сияқты өзімді сондай бір сезім болды менде. Сол одан кейін біз деген Африкада жаңағы енді магазиндерін білуіміз керек, қай жақта не аламыз деген секілді. Сол нәрселерін зерттеп біліп жүрген кезімізде де көшеде жүретінбіз біраз. Негізі бізге жаяу жүрмеңдер деп айтатын, жалпы негізі жаяу жүрген біраз қауіпті деген секілді. Шынымен де, бірақ біз магазин жақын тұрған соң бүйтіп бара салайық деп бір күні жүріп жатқан кезде, сол адамдар бір крышада отыр екен, бір адамдар, солар бізге бірдеңе деп айтып жатыр. Мен олар бізбен сәлемдесіп жатыр екен деп, сәлем деген ғой. Сөйтсем күйеуім жолдасым айтады, олар бізді жамандап балағаттап жатыр деп. Солай ақ адамдарды жақтырмайды негізі бірінші келген кезде. Бірақ қазіргі уақытта біз үйреніп кеттік, оларды біз ол жақта ұзақ уақыт тұрып жатқанымызды көреді күнде, сондықтан да біледі. Еще андай қымбат қып қыс келсе, сен кімге сөйтіп сатып жатсың, мен мына жерде 3 жыл тұрамын деп оларға біз одан ұрыс береміз. Сонымен олар да енді өзінің адамдарына секілді біраз қарайды деуге болады. Бірақ сонда да расизм дейді ғой, сондай нәрсе бар негізінде. Сол Африкада осындай бір қызықтар болған ең алғаш келген кезімізде. Жалпы қазір білгім келіп отырғаны, сіздер Африкада не жұмыс істейсіздер? Жалпы ол елден жұмысты қалай таптыңыздар? Біздің жасайтын жұмыстарымыз ерекше жұмыстардың бірі емес. Жолдасым осы жақта мұғалім, ағылшын тілі мұғалімі, французша ағылшын тілін береді. Бұдан алдын Орта Африкадан бұрын Камерунда тұрған еді ғой, ол жақта бірақ мектепте жұмыс істеген жоқ. Одан кейін осы жаққа көшіп келгеннен кейін мұғалім болып, жалпы өзінің мамандығы мұғалім, соны жалғастырып жатыр. Мен Орта Африка жайлы видеолар түсіремін. Жалпы интернет желісінде Орта Африка жайлы ақпарат өте аз, сондықтан да сол видеоларды мен түсіріп бастадым. Былайша айтқан кезде, жұмысты қалай таптыңыздар десеңіздер, өзім үйде отырған ана болғандықтан ол қатты қиын болған жоқ. Жалпы адамдарға қызық болды Африка қандай деген секілді, сондықтан да видео түсіріп бастадым. Ал жолдасым осы жақта мен ағам жұмыс істеп кеткеннен кейін бізге жұмыс табу қиын болмады. Жалпы Африкадағы жұмыс жайлы көп адамдар бізден сұрап жатады, қалай менде жұмысқа барғым келеді, қалай барамын, не бар, қандай жұмыстар жасауға болады деген секілді. Жалпы Африкада көп нәрсе өте қатты дамымаған. Қарапайым мысалға кинотеатрдың осы жақта кинотеатр жоқ деген секілді ғой. Сондықтан да бұл жақта мысалға бизнес анау-мынау жасау үшін өте үлкен көп мүмкіндіктер бар.
Мысалға, осы даже осы Орта Африканың өзін айтатын болса, қазір Орта Африка өзіне өзі көңіл бөліп жаңаға көптеген инвестициялар тартып жатыр. Өзінің еліндегі мысалға кобальт, жаңа егін, мысалға мал шаруашылығы деген сияқты нәрселермен айналысу үшін осы жақта инвесторлар тартып жатыр өзінің еліне. Сол секілді қарапайым мал шаруашылығы болса да, егін болса да, жаңағы жеміс сату болса да, лимон өсіру болса да, білмеймін, жаңа кинотеатр ашу болса да, супермаркет ашу болса да, ешқандай нәрсеге қатты дамымаған. А тек супермаркет пен ресторанды қоспаған кезде, өйткені оны арабтар жасайды осы жақта. Яғни жаңа жұмыс табу жайлы айтып жатсам, жұмысты сол жаңағы ресторан мен жаңағы отельдерде жұмыс істеуге келуге болады. Жаңағы арабтардың жасаған бизнестеріне олар ақ адамдарды іздейді, өйткені қара адамдар көп алдайды. Сондықтан да бастық ретінде ақ адамдарды іздейді, ақ адамдарды қойғысы келеді. Сондай жұмыстарға келуге болады. Өткенде бір ресторанға барып едік, бір менеджер жүр екен, жаңа Мумбайдан келген, Индиядағы Мумбайдан келген кісі екен. Содан сұрап едік, я негізі менеджерлерсің керек деп айтқан болатын. Жалпы бұл жаққа келетін болса, билетінде жататын жеріне бәрінде төлеп береді, тамағында төлеп береді. Бірақ ол жұмысты табу үшін таныс керек болады. Сондай. Өйткені таныссыз күшті табыласың деп айта алмаймын. Мүмкін контактілерін тауып солай келуге де болатын шығар, бірақ ол адамдарды интернет арқылы адаммен танысып келе салған дұрыс емес іс әрекет негізінде. Сондықтан да сенімді адамдар болу керек осы жақта жұмыс табу үшін. Яғни бізде жұмысты тапқан кезде біз жұмысты тауып келген жоқпыз. Біз жұмыс бар болғаннан кейін осы жақта дайын болды жұмыс, сондықтан біз оған келе салдық. Сондай сол жаңағыда айтып жатырмын, Африкада өте көп қазбалы байлықтар бар, сол жағын айтқым келеді. Жалпы Африканың дамымай қандай іс жасайым десең де, бұл жақта ешқандай да бір конкурент көп емес, конкурент жоқ бұл жақта. Сондықтан да жалпы Африка өте бір ақша көп жер дей ма, не дейді, андай өте көп болашағы бар жер деп айтайын, шындай өте болашағы бар жерге жатады осы Африка, өткен ішінде пайдалы қазбалары өте көп. Жалпы Орта Африканың өзін айтатын болсақ, жалпы осы Орта Африкада жалпы осы Орта Африканың жан-жағындағы жерлердің барлығында не алмас көп, мысалға алтын көп, адамдар бірақ халықтың өзі алмайды, шетелдіктер алады, но сонда да осы жақта сондай қазбалы байлықтар өте-өте көп, және адамдар оны, басқа адамдар оны негізі тонап жатыр деуге болады былай айтқан кезде. Жалпы жұмыс тегісі келетіндерге солай айтқым келеді. Жаңағы мысалға біреулер болуы мүмкін, бизнеске бір қажаққа құйсам, инвестиция жасасам деп ойлап жүрген адамдарға осы Африкаға көшіп кетсе болады. Бірақ Африкаға көшіп келу үшін көп адам қаламайды Африкаға көшіп келуді, өйткені Африка өте нашар жерге жатады ғой негізінде, былай таза емес, адамдар қорқынышты деген сияқты көп адамдар қорқады. Бірақ дамыған елдерде бар, мысалы Кения, Танзания деген секілді, ол жақтарда да көп конкуренция жоқ деп айта аламын, қанша дамыған болса да. Сондықтан да егер біреу істеп көргісі келсе, мархабат дер едім. Енді Африкаға барам деуші азаматтарға қандай кеңес бересіз? Орта Африкаға келгісі келетіндер үшін айтарым, жалпы Орта Африкаға келу үшін бір үш мақсат болады. Үш мақсат. Біріншісі жұмыс бабымен келсе, екіншісі туризм болып келуі мүмкін, үшіншісі қайырымдылық жасап келуі мүмкін. Жалпы Орта Африкаға жұмысқа келу үшін алдымен жұмысты тауып алу керек, және осы Орта Африкадағы сенімді адамдар болу керек, ол үшін алданып қалмау үшін деген секілді. Оған қатты кеңес бермеймін, Орта Африкаға жұмысқа емес басқа елге бара берсін деп айтар едім. Жаңағы одан кейін қайырымдылық жасап келсе, олай келуге болады. Жалпы осы жақта мысалы адамдар бар келген, мысалы Дина Саева деген орыстарда бір блогер бар ғой, сол қыз келген қайырымдылық жасап кеткен болатын, біз көмектескен болатынбыз ол қызға, және турист деп жатырмыз, турист болып та келмей қойыңыздар деп айтар едім, өйткені бұл жақта дымда көретін ештеңе жоқ, тек адамдардың қаншалықты кедей екенін көргіңіз келсеңіз болады. Одан бөлек жалпы бәрібір сонда да келем деп жатса, онда виза алып келу керек болады, визаны Мәскеуден алуға болады. Жалпы Ресей мен осы Орта Африка тығыз байланыста, осы жақта орыстар көп, жалпы Россияға да көп Орта Африкалықтар барады, сондықтан да екі жақтың бір-бірде посольстволары бар, сол жерден виза алып келсеңіз болады. Туристік визаны алсаңыз, билетіңізді аласыз да келе бересіз.
Орта Африка Республикасы Африка континентінің жүрегінде орналасқан мемлекет. 1958 жылға дейін бұл мемлекет Францияның колониясы болып келген. 1958 жылдың 1 желтоқсанында ел тәуелсіздігін жариялап, француз қауымдастығы құрамында автономия мәртебесін алған. Орта Африка мен Қазақстанда өмір сүрудің айырмашылығы бар ма? Жалпы жат елде өмір сүрудің кемшіліктері мен артықшылықтарына тоқтала кетсеңіз. Жалпы я Орта Африка мен Қазақстанның өмір сүру салтында мәдениетінде өте үлкен айырмашылықтар бар. Жалпы былай жеріндегі айырмашылықтар мысалға жай қарапайым намаз оқитын болса, например, Қазақстанда батысқа қарап оқыса, осы жақта шығысқа қарап оқиды. Немесе күннің шығыс батысын айтайық, сондай ерекшеліктер мысалға күн бізде өзгереді ғой, Қазақстанда бір кезде 6-да батса, бір кезде 8-де батады, бір кезде 9-да батады деген секілді. Ал бұл жақта әрдайым 5-те шықса, 5-тің 30 плюс минус арғы бетінде немесе бергі бетінде солай айнала. Тек 30 минут қана айырмашылық болады, және кешкі 6-да батады. Ол жақта да сол 30 ғана минут айырмашылық болады. Жыл 12 ай тек бір уақытта батып, бір уақытта шығады осы жақтағы күн. Сол жаға қызық. Және айырмашылықтары, мысалы, кедей мемлекет болған үшін кешке қарай адамдардың барлығы үйлеріне қайтып жатып қалады, өйткені жарық жоқ далада деген секілді, сондай ерекшеліктері бар. Және жаңағы салтында, мәдениетінде деп жатырмыз ғой. Мысалға, сіздер видеода көргенсіздер ғой, жаңағы не адамдар қайтыс болған кезде билейді деген, осы жақта мысалға адамдар шынымен де билейді, бірақ мұсылмандар емес, басқа өзінің тайпалары сондай болып билейді. Және Орта Африкадағы, жалпы Африкадағы бір ерекшеліктерінің бірі ол әр тайпа өзінің тілінде сөйлейді бөлек деген секілді. Жалпы мына Орта Африканың негізгі тілі ол санго тілі ғой. Санго тілін осы Орта Африканың астанасының тілі санго тілі, мемлекеттік тілі санго тілі, бірақ басқа қалаларда, басқа тайпаларда басқаша тіл сөйлейді. Осы Астанаға келу үшін сол санго тілін үйреніп келу керек деген секілді. Және ақтар мен шетелдіктермен араласу үшін адамдар қосымша француз тілін үйренеді. Сондай бір ерекшеліктер бар. Жалпы адамдардың мәдениетінде маған өте қатты осы жақта ұнайтын ол адамдардың қол өнері, ерекше қол өнерлі жаңағы заттар жасайды. Артизан деген бір базар бар, менің YouTube-ымда видеосы тұр. Өте керемет бір ерекше дүниелер, ерекше сувенирлер шығарған, сондай ерекшеліктер күшті. Және адамдарының көпшілігі, барлығы делік жаңа биші болады деген секілді, сондай әртүрлі заттар бар. Және жаңағы минус плюстарына келетін болсақ, жалпы айтып жатырмын ғой, осы Орта Африка 2012-де өте қатты бір соғыс кешірген, басына мұсылмандар мен христиандар соғысқан деп. Жалпы содан бері енді аяққа тұрып келе жатқан мемлекет болғандықтан бұл жақта агрессия басым деуге болады. Адамдар бұл жақта видео түсіргенді, фото түсіргенді жақтырмайды. Сондықтан да мен өзімнің YouTube-дағы видеоларды өте бір сақтыққа түсіремін. Және мен қасымда әрдайым жолдасым жүреді, өйткені мен жалғыз басыммен көшеге шыға алмаймын, өйткені біраз қауіпті. Біз кешке қарай мүлде шықпаймыз. Сол және адамдардың көпшілігі жаңа видео түсіргенді жақтырмайды. Және одан бөлек бір қызығы осы жақта не бар ғой, статуялар бар ғой сыртта тұратын. Мысалға бір мысалға Абай Құнанбаевтың статуясы деген секілді, осы жерде мысалға Бугаданың статуясы бар. Солардың жанында әрдайым полиция қызметкерлері тұрады, және ол жаққа фото видео түсіруге болмайды. Біздің басымыздан бір сондай оқиға өткен. Бір күні біз Центравиль деген жерге бардық, орталық, осы қаланың орталығы. Сол жерге барып бір нені көрдім, жаңағы статуяны көрдім да, сонымен бірге сүрет өтейінші деп жолдасыма түсірткен ғой. Бір кезде полиция жетіп келіп, сендер не істеп жатсыңдар деп, біздің ақыр соңында телефонымызда құжатымызды алып қойды. Сосын біз осы жаққа келіп, жаңағы директорымызға айтып, әрең алдырған болатынбыз өзіміздің құжатымыз бен телефонымызды. Сондай бір сондай ерекшеліктер бар Орта Африкада тұрудың. Жалпы Қазақстанда мысалға одан бөлек өте көп заттар бар ғой. Мысалы парк бар, кинотеатр бар, көңілге көтеретін жерлер көп қой, мысалға кафелер көп деген секілді. Бұл жақта ресторандар бар болғанмен, супермаркеттер бар болғанмен басқа ештеңе жоқ. Сондықтан да біз мысалға бір отбасылық уақыт өткізуге деген секілді заттарға немесе үйде отырамыз, немесе жаңағы ресторанға, немесе супермаркетке қыдыруға барамыз деген секілді. Осындай басқа дүниелер жоқ. Сондай бір айырмашылығы бар. Жалпы одан бөлек қандай ас ішесіңдер, қандай тамақ жейсіңдер деп сұрап жатады бізден адамдар. Осы жақта негізгі
адамдардың тамағы, адам... Мен бірінші жылы ол шаққа келген кезде біз қызметші әйел ұстаймыз. Сол әйел бізге айтқан болатын, сен шине жеп көргенсің ба деп менен сұраған болатын. Шине деген не деймін ғой, сөйтем, ол мынандай құрт екен, гусеница сияқты. Мен өте қатты шок болдым. Шыны керек сосын деген сен алып кел соны дедім, қандай екен көрейік дедім. Сосын үйге алып келді екі данасын. Үйде пісірткізіп көріп, жегіз көрген едіммін. Сондай адамдар неге сұрап жатады, осы жақта қандай тамақ жейсіңдер, осы африкалықтардың сондай тамақтарын жейсіңдер ма деп сұрап жатады. Жалпы негізі Африканың ұлттық тағамдары ол маньок, және адамдар тауықты көп жейді, тауықты ашығып жеген жақсы көреді. Ал маньок деген ол бір өсімдіктің тамыры, бірақ біз олардың жемейміз. Тауықты жейміз, бірақ тауықты біз өзіміз пісіріп жейміз. Жалпы супермаркет бар деп жатырмын ғой, сондықтан да біз өзіміз керекті дүниелерді сол жақтан алып, мант жасап жейміз деген секілді әртүрлі макарон жасап жейміз. Қарапайым халық біздің Қазақстанда не жесе, сол нәрсені жасап жейміз. Өзіміз өмірге қазы алып келген болатынбыз, қазымызды соңында бөліп, соңында қосып жейміз тамағымызға. Сол секілді. Жалпы бұл жақтың адамдары тамақ жағынан өте қат айырмашылық бар деп жатырмын ғой. Бұл жақта бір білмеймін, кедейшілік болғаннан кейін ба, адамдар тіпті крокодил жейді, немесе андай бір жеуге болмайтын бір жануарлар бар ғой, сондайларды жейді. Жылан ұстап тұрған видеоларын көрген мен мысалға. Сондай адамдар енді Африкада шынымен де көп нәрсені жей береді. Ал жаңағы шине деген құртты мен өзім инстаграмға салып қойғам. Сол жақта енді бірақ мен қатты шок болдым. Бірақ ол жерде тек екі ғана құртты салған ғой. Негізінде олар жаңбыр мезгілінің басына ма, жаңбыр мезгілі басталып жатқан кезде жаңа құрттың бәрі жерге шығады ғой. Сондықтан да сол уақытта ғана мезгілі сезоны болады. Сол кезде ғана жейді, одан басқа уақытта жемейді. Бірақ оны мұсылмандар жемейді, тек мұсылман еместер жейді, өйткені мұсылмандар оны халал емес деп санайды. Сондықтан да сондай бір ерекшелігі бар, өте қатты таңғалған едім. Бірақ оны андай үш түк қылып пісірмейді ғой, олар бір қазан қылып пісіреді ғой, жаңағы қазан, жаңағы шине деген құртты. Сол мен мүмкіндік болса осы уақытта түсіріп алсам екен деп ойлап жүрмін. Жаңбыр мезгіл басталып жатыр ғой, мүмкіндік болса мен оны видео суға түсіріп өзімнің ютубыма салатын боламын, егер бара алсам сол жерге. Сондай астында ерекшелік бар. Ас деп жатырмыз, оның осы жақтағы жеміс жидектерді де айтып кету керек деп ойлаймын. Жалпы Орта Африка, Африка деген өте тропикалық жемістерге өте бай. Мысалға манго, авокадо, папайя деген, маракуя деген жемістер көп, кокос та сатады. Олардың бәрі өте қымбат емес тұрады. Корсол деген жемістер бар, жұлдыз фрукт деген жеміс бар, сондай әртүрлі жемістер бар. Мысалға манго мен авокадо Қазақстанда бір-бір данадан 1000 теңгеден тұрса, бұл жақта 1000 теңгеге 6-10 аласың деген секілді. Сондай арзаншылық көшеде өсіп тұра береді, банан да өз көшеде өсіп тұра береді, сондай ерекшелік. Бірақ бір айырмашылығы, мысалға алма дегендер бір данасы 500 теңге. Сондай мысалы бізде Қазақстанда осы Африканың жемістері қымбат болса, бұл жақта сол басқа жақтың жемістері қымбат. Немесе персик деген дүниені адамдар білмейді де, ол жақта сатпағанда. Анда-санда бір алдыңғы жылдар бір ангелек әкеліп қойған, бір ангелек сол күйі жоқ болып кетеді, өйткені ақтар сағынады, сондықтан оны алып жеп қояды. Сосын мысалы хұрма алып келген, сол хұрма сол әкелген күн жоқ болып кеткен деген секілді, бірақ оның бәрі өте-өте қымбат болған. Сондай сондықтан да сондай бір айырмашылықтар бар жемістерінде. Мысалға бірақ авокадо, манго дегендер өте дәмді. Африкалықтардың өздеріне тән салт дәстүрін қалай қабылдадыңыздар? Жалпы салт дәстүрлеріне кішкене тоқтала кетсеңіз. Жалпы адамның мәдениетіне, салт дәстүріне табиғаты мен жер қай жерде тұрғаны өте қатты әсер ететін секілді. Орта Африканың адамдары, жалпы Африканың адамдары өте-өте баяу қимылдайды. Бірақ Африканың ерекшелігі жаңа ән күй биге, біздің қазақтарда бай ғой, негізі сол секілді оларда бай. Оларда қолөнер деп жатырмын, жаңа қолөнерлері өте ерекше. Сондай мәдениет, салт дәстүрлері дамыған, және өздерінің билері басқаша. Негізі ана видеоларда, фильмдерде ма көрсетеді ғой, мынандай бірдеңелерді киіп алады да, мынандай бір көп нәрсені тағып алады да, сөйтіп билеп жүреді ғой. Тура сондай билері бар өздерінің, сондай әртүрлі билерді биледі, және салт дәстүрін. Бірақ бұл жақта отбасылық құндылық деген нәрсені онша қатты байытқан кезде өте нашар деуге болады. Бірақ бұл жақта адамдар мысалға үйленіп,
қайтадан ажырасып кетеді көп адам, және әкелері балаларының әйелдерін тастап кете береді. Көп мысалы мен осы бізде қызметші әйелдер жүр. Олардың бәріне сұрасам, бәрі ажырасып кеткен, ешқайсысы өзінің күйеуімен тұрмайды, балалары бар, 5-6 баласы бар деген сияқты. Және көпшілігінде жаңағы көп балалар өздерінің әкелері кім екенін білмейді. Сондай бір жаман жағы бар. Және бұл жақта көп әйел алу мемлекеттік түрде рұқсат етілген, көп әйел алуға, қанша әйел аламын десең, ала бере аласың. Және тек қана бір отбасы болып сақталып тұратын адамдар, ол бай адамдар, өйткені олар шетелді көріп келген, сондықтан да олар, мысалы, Францияда көп барып келеді, Францияға тікелей рейстер бар осы жақтан, сондықтан да олар Еуропаны көрген деген сияқты, сондықтан да сол бай адамдар өздерінің отбасына қаттырақ жақсырақ қарайды деуге болады басқа халыққа қараған кезде. Сондай өздерінің жаңағы ішкі жақтары сондай адамдардың отбасы болу, отбасы университеті дейді ғой, сондай нәрсе мүлдем жоқ. Және көп кезде ата-аналары балаларына анасы ғана қарап жүреді, немесе анасы да қарамай кетсе, жаңағы өзінің тәтесі, әпкесі деген сияқты сондай адамдар қарап жүреді балаларға. Және адамдар былай салт-дәстүрі, мәдениеті деген кезде тіпті не айтсам екен білмей тұрмын. Жалпы негізі би ән сондай жағын айту керек шығар мүмкін. Ондай жақтан адамдар өте қатты жақсы дамыған, онда би әнді жақсы көреді. Көбінесе мысалға ғылыми математика деген сияқты нәрселерге арғана балаларда биден әннен күшті деген секілді ғой. Немесе спорттан жақсы адамдар, өйткені Африканың адамдары қара жұмысты көп жасайды. Жалпы Орта Африканың өзінің ұраны сондай, қаншалықты жақсы жұмыс жасасыз, көп жұмыс жасау керек деген сияқты, сол адам дамиды деген сондай ұраны бар. Сондықтан да адамдар қара жұмыс жасайды, және қара жұмыстан денелері өте шапшаң, өте мықты болып келеді. Сондықтан да адамдар әнге де, биге де, баскетболға да, волейболға да күшті болады. Волейболды көп ойнамайды, бірақ футбол мен жаңағы баскетболға күшті. Мысалға біздің айтпақшы, футбол демекші, осы біздің Қазақстанда Орта Африкалық футболист бар ғой, бірақ атын ұмытып тұрмын. Жалпы біз осы Орта Африкадан келген, Қазақстанда жүрген Орта Африкалық футболист бар. Қанша дегенмен, бірақ африкалық қара адамдар бір-бірімен өздерінің арасында тату, өздерінің мысалға бір ұшу шықса, өздерінің арасында ұрыс шықса, өздері шешеді, жаңа адамдар жиналып не болды деген секілді сондай проблемаларын мысалға сотқа беру, полиция арқылы шешу емес, өздерінің арасында шешеді адамдар. Мысалға ұрлық жасап жатқан адамды да жаңағы ұстап алса, таяқ жейді сол адам деген секілді өздерінің заңдары бар, өздерінің халықтың заңы дейді ғой, сондай заңдары бар. Жалпы мына жақта өте кедей мемлекет болғандықтан, жалпы Орта Африканың астанасы болса да, бұл жақта ешқандай да мысалға бағдаршам жоқ. Сол бағдаршам жоқ болған күннің өзінде адамдардың өзінің ережелері бар. Мысалға бұрылысқа келген кезде, жаңағы бұрылысқа келген кезде мына бетте машина келе жатыр ма жоқ па, оны білмейсің ғой. Соны білдіру үшін, мен келе жатырмын деп айту үшін машинаның бипылын басады, бипылдатып жаңағы арғы беттегі адамға өзінің келе жатқанын білдіріп, сондай заңдылықтармен өздері жүреді бағдаршам жоқ болса да. Африкаға саяхаттауға баратын адамдардың саны өте аз. Жалпы өмір сүруге қауіпті емес пе? Енді өзіңіз тұрып жатқанын айта кетіңізші. Ол елде ауру таралған деп көп айтып жатады, ол қаншалықты рас? Африкадағы аурулар жайлы сұрайтын адамдар көп, сендер ауырып қалмайсыңдар ма, ол жақта ауру көп қой деп айтып жатады. Жалпы Африкада оншалықты көп ауру жоқ, сол нәрсені айтайын. Африкалық аурулар бар әрине, мысалға малярия деген секілді, немесе піл ауру деген секілді, бірақ Африканың адамдарының барлығы ауру, барлығы нашар деген түсінік өте қате түсінік. Жалпы адамдар солай ойлайды екен. Және осы 3 жыл болды ғой осы жақта тұрып жатқаным, соның ішінде мүлдем мен ауырған жоқпын. Жаңағы африкалық ауру болса да, жай ауру болса да, шүкір ондай нәрсе менде болған жоқ. Сондықтан да ол нәрсеге қатты қорықпауға болады. Аурулар бар мысалға малярия деген, бірақ оның кездесу пайызы тек 0,01% қана, сондай процент масада ғана кездеседі. Мысалға піл ауру деген
мысалға қол ісіп кететін бір аурулар бар, африкалық. Ол аурулар жайлы айтатын болсам, бір басына бір қызық оқиға өтті. Мен деген алдыңғы жылы Турция арқылы Қазақстанға қайтып келе жатқан болатынмын. Сол кезде бір әйелді көрдім, өзінің баласын Турцияда емдетіп жүр екен, және сол бала жаңағы африкалық аурумен ауырады екен. Өзі бір ай толғаннан кейін, бір ай кезін жасында жаңа ауырып қалыпты. Ең қызығы, ол адамдар ешқандай да Африкамен қарым-қатынасы болмаған, ешқандай да ондай адамдарды көрмеген, Африкаға келмеген де, бірақ Қазақстанда солай ауырып қалған екен. Яғни, адамның басына не түссе, қай жерде де ауыра береді дегенде, жалпы адамдар сол балаға көп адам жаңа көмек көрсетіп, көп жерде ем іздеп жүр екен, жалпы, бірақ ешқандай да оның емі әлі табылмапты дегенде. Және жаңағы Африкадағы аурулар жайлы айтсақ тағы да, яғни Африкадағы адамдар мысалға аутизммен мүлде ауырмайды. Жалпы, мысалға сондай статистика бар. Жалпы, мысалға Қазақстандағы бар аурулармен мүлде бұл жақтағы адамдар ауырмайды. Ауытқушылық, есі ауысу деген сияқты дүниелер бұл жерде жоқ мысалға. Сол секілді әр елде қаншалықты ауру бар болса, Африкада да сол секілді. Яғни, әр жерде өзінің ауру жүрген адамдары бар, бірақ бүкіл жер, бүкіл Африка ауру екен деген өте қате түсінік. Сондықтан да олай ойламау керек. Африканың сап сау жүрген адамдары да көп, және көңілге көтеріліп, нашар емес болып жүрген адамдары да көп. Ал егер саяхаттауға баратындар болса, Африканың қай еліне барған дұрыс? Я, саяхаттауға ең керемет елдердің бірі ол Кения, Танзания, соларды айтар едім. Жалпы Африкаға жаңағы Марокко, Египетте кіреді ғой, арабтардың жері болса да, сондықтан оларда күшті жерлер. Бірақ қара нәсілді адамдардың жері дейтін болса, жаңа Кения мен Танзанияны айтар едім. Немесе ЮАР. ЮАР өте-өте дамыған мемлекеттердің біріне жатады негізінде, және ол жаққа жету қиын болуы да мүмкін, бірақ ол өте керемет жер. Сонда жерлерге баруға болады. Ал жалпы қатты дамымаған жай африкалық жерлер, қауіпсіздеу бір жерлерді көрем десе, сол жаңа Кения, Танзания, және Уганда, Руанда деген жерлерде көруге болады. Өте-өте керемет табиғаты бар жерлер, өте әдемі жерлер. Немесе Намибия деген ел бар, Намибияның Сахара сияқты шөл даласы бар. Сондай әдемі өте керемет жерлер бар негізі Африкада. Сол елдерге баруға болады. Ал сәл қауіптенуі керек мемлекеттердің ішіне осы Орта Африка, Судан немесе Либия сияқты бір жерлер кіреді. Сондықтан да танымал адамдар негізі жаңағы Кения деп жатырмын ғой, мысалы Кенияда сафари көруге болады, Танзаниядан да сафари көруге болады, Танзанияда Килиманджаро тауы бар, сол жерлерге жаңағы гидтар бар, адамдар туристік орталықтар бар, сол жерлерге адамдар жіберіп, өздері бақылап, жаңағы билеттермен, визасымен көмектесетін адамдар өте көп. Намибияға апаратын адамдар көп, сол жақтарға барып көруге болады. Африка континентін мысалға зерттегісі келсе, алдымен сол жерлерден бастаған дұрыс болады деп ойлаймын. Бір жағынан ол мемлекеттер туристік мемлекеттерге жатады, және туристер өте көп келеді, әртүрлі жерлерден, бүкіл әлемнен келеді. Сондықтан да өте керемет жерлер. Ал мысалға мен тұрып жатқан секілді Орта Африка деген секілді елдер біраз қиындау. Ол жақтарға тек бұл жаққа келетін адамдар турист емес, тек жаңағы политик немесе дипломат, жаңағы бизнесмен болуы мүмкін, немесе жаңағы военный адамдар болуы мүмкін, әскери адамдар, сондай адамдар келеді, өйткені бұл жақтарда соғыс болып жатыр. Тек осы Бангкок қаласында ғана тыныш, қалған жерлерде біраз қиындау. Әрдайым бір қозғалыстар болып тұрады, сондықтан да біраз қауіпті елдердің біріне жатады. Жаңа орыстар көп деп жатырмыз мысалы, иә, осы орыстарда сол қауіпсіздік сақтау қызметіне жүрген адамдар негізінде, және тек қана Орта Африка емес, сондай өте қатты танымал емес адамдар, танымал емес елдер бар, соларға да бармай-ақ қойса болады деп ойлаймын. Енді қанша уақыт Африкада өмір сүремін деп ойлайсыздар? Жалпы алдағы қойған жоспарларыңызбен бөлісе кетсеңіз. Біздің өзімізге негізі Африка континенті өте қатты ұнайды. Жалпы Орта Африканы бітіретін шығармыз, бұл жақтан көшетін шығармыз деген ой бар. Бірақ болашақта қай жаққа баратымыз әлі белгісіз. Сондықтан да ештеңе айта алмаймын. Бірақ Африкада қала бергіміз келеді. Жалпы Африканы ары қарай зерттей бергім келеді. Менің өзім
бұрындары сондай арманым бар болатын, Африканың тайпаларын, олар қалай билеп жүр, солармен бірге көріп, соларды билеп, сондай жерлерін зерттегім келетін еді. Осы Африка, Орта Африкаға көшіп келіп, көптеген нәрселерді білдім. Мысалға, Масай деген тайпалар бар, Пигме деген тайпалар бар, неше түрлі тайпалар бар. Негізі интернет желісінде де ондай ақпараттар бар біраз, бірақ соны өз көзіммен көрген өте қызық, өте ерекше болады деп ойлаймын. Және қазақша контент деген қазір қатты қолдау көрсетіліп жатыр деген ба, сонда қолдау көрсетілу керек бір дүниелердің бірі ғой. Сондықтан да мен қазақша контент түсіргім келеді. Жаңа Африка жайлы барлығы орысша ғой, сондықтан да қазақша болған өте қызықты, өте дұрыс болады деп ойлаймын. Жаңағы Африкада қанша жүретініміз белгісіз, бірақ Африкада жүре бергіміз келеді. Солай.